жергілікті билік органдары халыққа қол жетімді болуы тиіс, бірақ іс жүзінде олай емес. Сондықтан тұрғындардың жергілікті билік органдары жұмысының тиімділігін бағалау жүйесін пилоттық жоба ретінде енгізу қажет деп санаймын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Қазір Маңғыстауда түйе боталап жатқан сәт. Біз Бейнеу ауданындамыз. Бұл жердің халқының тыныс тіршілігін біліп, әкімдікке бармақпыз. Мен Ақбөпе Тәңірберген, бұл әкім бағдарламасы. Қоқыс шашылып жатқан қала деп айта алмаймыз, өйткені біздің көз алдымызда тіпті асфальттың үстін айнадай ғып, надай сыпыртқымен сыпырып жатыр. Таңертең 8-де келеміз, 10-ға дейін мусор тереміз, оннан кейін осы жерді сыпырамыз. Мақсатымыз қаланың таза, бұрынғыдан көшеміз көп таза. Сыпырып жатыр, иә, бұрынғысынан жақсы. Қалай ұнай ма қалаларыңыз? Күшті, иә, ұнайды өзімізге. Балалар орталығы жоқ қой, көптіне алады. Ойнататын ба балаларды? Енді арбатқа орындықтар, нелер болса жақсы ғой енді. Отыратын ба? Біз де аңғардық, мынау үлкен арбат жаяу жүргіншілерге арналған көше, бірақ бұл жерде орындықтар жоқ екен. Бейнеу жағдайы жақсы. Асфальтымыз бар, суымыз бар, газымыз бар, тоғымыз бар. Условия күшті. Тоғыз жолдың торабы, бірақ тек мына базарымыз сәл қымбаттау болып тұрып. Әй, жұртта ақша жоқ, ондай сауда болып атқан жоқ. Тұрамыз енді қалайда, жәрдем болсын деп тұрған ғой шайпылға. Балам, бір 70 мыңы не болады? Бейнеудің осындай көшелерінің қиылысында келесі бетке өтерімізді білмей қайта-қайта шатасып жатырмыз, себебі жаяу жүргіншілер жолағы жоқ. Мынадай бағдаршамдар көбіне жаяу жүргіншілерге арналмаған сияқты. Бейнеу ауданының басшысы болған басшы Әзірханов мырза табан аудармай 30 жыл басқарған болатын. Қазір ауданның басшысы Бейнеубек мырза, өзімен жолығуға асықпыз. Бейнеубек Әбілов мырза дәл қазір аудан халқын қабылдап, қоғамдық қабылда өткізіп жатыр екен. Мына азаматтардың барлығы әкіммен кездесуге асық кісілер. Қандай мәселемен келіп отырсыз? Негізі мен Бесқалада мұғалім болып жасап едім. Енді мені қоғамдыққа жібереді, көшеге жібереді. Көше сыпырушы болып, енді кеше жақыннан бері мына мектепке. Балалардың киімін қабылдап алатын жерде отырасыз? Қабылдап алатын жерде отырамын, иә. Бейнеу ауданында бастауыш пәннің мұғалімі деген вакансия жоқ па? Барлық мектепте бүгінгі таңда ол сұраныс болмағандықтан біздер жұмысқа орналастыру мүмкіндігі жоқ. Қазір сұхбаттасамыз, ары қарай анықтаймыз. Көмек болады сіздің тарапыңыздан? Енді оны мен нақты айта алмаймын, қазір документтерін бәрін нақты қараймыз. Дипломын оны қай кезде жұмыс жасаған, соның бәрін анықтаймыз, сосын ары қарай шешім қабылданады. Мен мысалы екі мамандығым бар, жұмысым жоқ, таксовойда едім. Жұмыс жоқ, бәрі жұмыссыздықта жүр, көшеде жүр. Көшеде беретіні 38 мың. Жұмыс бар, иә. Қандай жұмыс? Іздегенге енді табылады ғой. Табыс жалақы аз, бірақ продукты қымбат, айлық аз бұл жерде. Жұмыссыздықты қалай жоямыз? Жұмыссыздықты жою мақсатында біздер енді қазір кәсіпкерлікті көтеруіміз керек. Жақын арада тұрғындар жұмыспен қамтитын үлкен өнеркәсіптер ашылуы мүмкін ба Бейнеу ауданында? Біздерде енді бүгінгі таңда ауданға қарасты біздің жаңадан кен орын болашақта ашылады деген жоспар бар. Егер сол кен орын ашылып жатса, ары қарай ауданның тұрғындарын сол жоғары жалақылы жұмысқа орналастыру мүмкіндігі туады. Бейнеуде мынадай екі қабатты үйлер өте көп, солардың біріне бас сұғып көрмекпін. Бәрі ертеде салынған үйлер. Мысалы мына біздің үй қазір 42 жылдан бері суда тұр, асты суға толып тұр, кәріз жүйесі жасамайды. Дәретханамыз ішінде, прямо подвалға айдап тұр. Бұл енді бұрынғы
союздан қалған мәселе. Бұғанда біздер енді 31 миллион теңгеге жоғалық сметалық құжаттама жасақтағанбыз. Бюджетті өтінім бердік. Дегенмен жаңа тұрғын үй қатынастары дейтін заңнама бар. Соған сәйкес бюджеттен тек қана үйдің қасбеті мен шатырына қаржы жұмсала алады. Ал жертөледегі мәселе ол ішкі жаңағы ПКСК дейтіндер бар. Сол ПКСК-ның жұмысы ол есептелу керек негіз. Боранқұл селосында қазір 2 күн болды, газ жоқ. Мониторингте ол айтылып жатыр, бар. Бағасы 65 теңге деп, бағасы бізде 70 теңге деп. Ақтау қаласында ол 60 теңге болуы мүмкін. Өзен қаласында 50-55 теңге болуы мүмкін. Бірақ оның жаңағына Бейнеу селосына жеткенше, Боранқұлға жеткенше, ары қарай тағы өзеннен былай қарай тағы 600 шақырым жол жүреді. Сондықтан оның жаңа 5 теңге қымбат болу, ол заңдылық ол бар. Тапшылығын жою мақсатында енді бүгін газ келеді 10 тонны, ол жерді күнделікті қадағалап отырмыз. Жол жоқ. Жол жоқ, ауыл арасында жол жоқ. Ол жобалық сметалық құжаттамалары бар. Енді 2025 жылға дейін біздің байтапына жаңа жоспарымыз бар. Боранқұлдың кезегі қай жылы келеді? 24-ші жылы, 23-24 жылдар тұрған. 23-24-ке дейін күтіп отырады, иә? Енді ол бір мезгілде барлық мәселені шешу мүмкін емес. Ауданына қарасты Ақжігіт дейтін ауылға келдік. Ауылдың мына жақ бөлігінде жол да бар, су да бар, бірақ келесі бөлігінде су да жоқ, жол да жоқ. Ауылдың екі шетін бөліп жатқан мынау темір жол ғана. Темір жолдың бергі беті шамалылау жағдай. Интернет ұстамайды, вайфай жоқ, су келмейді бізге, суды өзіміз ана құдықтан алып ішеміз әнекей. Оның водовозға келіп құйып кетеді. Водовозға келіп құйып кетеді. Айына екі рейс, үш рейс водовозбен аламыз. Водовозда кейде келе қояды, кейде жаңағы трактор водовоздар бұзылып қалды деп атады. Оның жобалық сметалық құжаттамасы дайын, тендер өтті. Осы құрылыс жұмыстары жүргізіледі. Ол жерде қазір мен дәл айтсам 125 тұрғын үй бар. Сол 125 тұрғын үйдің барлығына да үйлеріне дейін су тартылады. Биыл қай айда? Енді осы жылдың аяғына дейін толықтай үйге су жетеді. Жолымыз төмен. Мына бергі бетке бір ана бір орталықтан бір жол болса деп ойлап едік. Жолды жобалық сметалық құжаттамасын жасақтадық. Онда ауыл ел бесігі бағдарламасын өтінім беріп қойдық. Ауызша алдын ала предварительно қолдаймыз деп айтты. Сапасы салынған шығар. Тез салды осы көшені. Бұдан бұрын асфальтталған көше бар мына жақта Бейімбет Майлин деген. Оның асфальты сапалы да әлі тозған жоқ. Мына мүмкін емес жол. Мынандай болды, мен көрдіңіз ба? Қарама қарсы бағытта кетір. Машина. Мәжбүр де, себебі мына жақтың жолы нашар бір жағы, қараңыз. Сатпаев көшесінің жолын жөндеп берсе екен деп тілек айтып еді тұрғындар. Жоспарымыз бар. Биыл қаржы қарадық 53 миллион теңге. Мердігер анықталғаннан кейін біздер оның жұмысын биыл осы жаз айларында аяқтап қайтадан жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. Ауданның жігіті ғой, аудан үшін жұмыс жасайды, бірақ көңіл әңгімен шыны керек көңіл тек Бейнеу селосына бөлініп жатыр қазір жағдай. Бейнеу опорный селосына, Боранқұл селосына көңіл нашар. Қашан ауылдарға да көркейту жұмыстары жүргізіледі? Енді ауылдарда да жұмыс кенде емес, шындығында жүргізіліп жатыр. Аудан орталығында жаңағы үлкен үйге не керек болса, кіші үйге де сол керек дейді. Кіші біздің ауылдарымызға да мән берілуде, әкімдер жұмыстанып жатыр. Халық сіз тани ма жалпы? Тану керек, енді өзім осы жерде туып өскен жерім. Қазір қозғалысы жақсы оның. Жұмысына енді риза, сол ризашылығымыз деп отырмын ғой, ауыл әкімімізге, аудан әкімімізге. Апа, сізде не интернет жоқ, не су жоқ, не жол жоқ, бірақ әкімге рахмет дейсіз. Әкімге рахмет дегенде мен оған айтып тұрған себебім, бұрын бізде деген тіпті төмен еді. Танимыз. Кім деген? Бейнеу керек дейтін жігіттен фамилиясы. Қалай? Жас жігіт қой, алып кетеді ғой. Жас жігіт жасау керек қой. Жайлап жаман емес, болады шығар деймін. Осы Бейнеуге келгелі вообще халықтың жағдайы түзеліп қалған сияқты. Әкімін танимын. Ол қолынан келгенше жасап жатыр ғой. Енді бәлен түгенде біз жамандай алмаймыз. Аудан әкімін танисыз ба? Бейнеу бай. Иә, аудан әкімі өткенде бірінші март күні жаңа алғыс айтатын күні келіп басымызға шайын беріп сол алғысын айтты. Иә. Аудан әкімін танимын, жақсы танимын. Жұмыс қалай? Халық жақсы, риза. Халық риза, жақсы. Жоспарларымыз көп әрине бар. Аудан орталығында та көріктендіре түсіргіміз келеді. Мен енді келгелі ана жұмыс істедім, мына жұмыс істедім деген бәрін жариялап бір мақтанғым келіп тұрған жоқ.
Бірақ өз өзгерістеріміз әкеліп отырмыз. Дегенмен де болашақта жоспарларымыз бар. Бенеуге Бенеубек Әбілев мырзаның әкім боп тағайындалғанына 3,5 жыл болды. Ал аудандағы жұмыссыздық мәселесін шешу үшін әлі де тырысу керек, дейді әкім мырза.